Армысыздар, бұл IT News бағдарламасы. Технологиялар мен техникалар озған заманның барлық жаңалықтары алдағы 10 минутта. Сіздермен бірге шолушы құралай пионер, алдымен аңдатпа. Енді қала тұрғындарының пәтер ішінде қызанақ өсір бағбандықпен айналысуына мүмкіндік бар. Шұғыл медициналық көмек көрсетуге қауқарлы дрондар қатар еселеніп келеді. Кезекті техниканы шведтер ұсынып отыр. Бұлшық етіңіз ауырып, балтырыңыз сыздаса, спорт гаджетін қолданыңыз. Айтеніз құрылғысы ауырған жеріңізді лезде басады. Енді қала тұрғындары пәтер ішінде қызанақ өсіріп, бағбандықпен айналысуына болады. Оған Эвабайт деп аталатын ақылды бақ мүмкіндік бермек. Онда кез келген өсімдікпен саңырау құлақтарды өсіруге жағдай жасалған. Әрине, ең бастысы бұл процестің барлығы үй жағдайында жүруі шарт. Құрылығы экотехниканың соңғы жетістіктермен жабдықталған. Үстіне арнайы қойылған жарық сәулелері оның кез келген маусымда жайқалып, бүршік атып тұруына мүмкіндік жасайды. Құрылғының ақылды деп аталуының тағы бір себебі Эвабайт өсімдікке өзі дербес күтім жасайды. Жеке талдап айтсақ, ақылды бақтың жайқалып шығуына астына қойылған үш күтім мүмкіндік береді. Оған тұқым себіледі, топырақты құнарлы етіп, су жүйесінде бақылап отырады. Айтса да байт смартфонмен басқарылады. Google Home, Amazon Alexa және Apple Home Kit сынды жүйеде істейді. Гаджетті Eva Technology Start компаниясы жасап отыр. Ақылды бақ ақш пен Канада нарығынан бастап 18 жыл шығарылмақ. Бастапқы бағасы $250 деп бекітілген. Велосипед ұрлауға дағдыланғандардың жолы бір жолата бұғатталмақ. Оған Висику құрылғысы мүмкіндік бермек. Оны оңтүстік кореялық стартап компаниясы жасап отыр. Яғни Bluetooth құлып әзірленген. Велосипедтің алдыңғы дөңгелегіне салынған цилиндр алюминий қоспасынан жасалған. Салмағы небәрі 350 грамм. Ал негізгі электроникалық басқару тетігі велосипедтің басына қойылуы тиіс. Өзге құлыптар тәрізді оны алып, қайта салып әуре болудың қажеті жоқ. Негізі бұғаттау жүйесі тікелей телефонға арнайы қосымша арқылы жалғанған. Егер велосипедті иесі көзден таса жерге қалдырар болса, 2 метрге алыстаса, онда Bluetooth құлып бірден іске қосылады, алдыңғы дөңгелек жүрмей қалады. Ал құлыпты шешу үшін иесінің велосипед жанына жақындап келуі жеткілікті. Ең бастысы, егер бөтен біреу жақындаса, онда бірден дабыл сиренасы іске қосылады. Шамамен 100 децибелге дейін, яғни оны үй ішінде отырбақ естуге болады, бірақ телефондағы қосымшада ескерту жасайды. Bluetooth құлыптың қуаттылығы 6 айға дейін жетеді, сондықтан оны жиі тоққа қосудың қажеті жоқ. Висеку таяуда сатылымға шығуы тиіс, бағасы $150 шамасында. Әдетте фитнеспен шұғылданып, салауатты өмір салтын ұстану кей адамдардың өмірлік ұстануы болып жатады. Әрине, дұрысақ, дегенмен физиологиялық тұрғыдан денеңізді, жалпы ағзаңыздың шаршап қалуы бек мүмкін. Бұлшық еттеріңіз ауырып, сүйегіңіз сыздады дегендей. Бірақ енді нарықта оған қарсы қолданылатын құрылғы бар. Айтинс жапсырмалары денеңіздің ауырған жерін басып, ағзаңыздың демалуына мүмкіндік береді. Құрастырушылар оны жұмсақ көбелектеп те атап отыр. Айтенсте қуаттылығы бір тәулікке жететін ионды батарейка қолданылады. Спорт гаджеті өте шағын, ыңғайлы. Бар болғаны оны қаптамадан ашып, денеңіздің әбден ауырған жеріне жапсырсаңыз жеткілікті. Ионды жарықтар бірден жүйке жасушаларының зақымданғаны жөнінде миға хабарлама жеткізеді. Айтенс қаптамасында сондай-ақ смартфон қосымшасы да бар. Онда жаттығу кезінде қандай ережелерді сақтау керектігі, бұлшық еттерге ауырлық түсірмеудің жолдары көрсетілген. Спорт гаджеті
гаджеттің топтама бағасы $450 басталады. Ал жеке өзін алуды қаласаңыз, онда $180 қажет. Мило. Нарқа осындай атаумен тағыр тұрмыстық техника шығып отыр. Блендер көңіл қалауыңыздағы кез келген сусынды коктейлді әзірлеп бере алады. Түрлі қоспасы бар тұздықты да, соусты да жасаңыз мархабат. Құрылғының сыртқы дизайны өте сәнді, салмағы 775 миллилитр, жылдамдығы өте жоғары. Соған қарамастан Мило мүлдем шу шығармайды. Вакуумды қақпа қысымды сақтап тұрады, сондықтан сусының төгіліп қалуынан қорықпағаныңыз жүн. Оған кез келген көкеніс пен жеміс жидекті салып езуге де болады. Әдеттегі блендерден Мюлоның басты айырмашылығы оның технологиялық жүйесінде. Енді бұл техникада тікелей смартфонға жалғанған. Арнайы қосымшаға стакандағы сусының калориясы қанша, құнарлығы қандай деңгейде екендігі жөнінде хабарлама келіп тұрады. Мюлоның бастапқы бағасы $300. Өзі шағын әрі ыңғайлы, ең басы ақылды. Дәл осындай сипаттамаға ең жаттығу залыңыздың үйде болғанын қалайсыз ба? Онда тілегіңіз орындалды дей беріңіз. Өйткені нарыққа фитнес әлемде нағыз сенсация тудыратын тағы бір жаттығу топтамасы ұсынылып отыр. Бұл шағын Pilates Wheel 2.0 деп аталатын спорт жиынтығы. Онда үй жағдайында бірден 10 түрлі жаттығуды орындауға мүмкіндік жасалған. Мұнда секіру білекті күшейту, аяқ қолды шынықтыру, кеуде мен бөксені қатайту сынды қызметтер ұсынылады. Smart Fitness тікелей телефонға жалған. Сондықтан қосымшада сіздің жаттығу жүргізген уақытыңыз есептеліп, қанша калорий шығындағаныңыз туралы толық ақпараттар беріліп тұрады. Тағы бір ерекшелігі Pilates Wheel-ді қолдану үшін кәсіби тренер болудың қажеті жоқ. Әзірге ақылды тренажер жиынтығы Қытайда сатылуда. Құны $230 деседі. Екі дөңгелектің жеңіл болған сонша оны спорт сөмкеге салып көтеріп жүруге де мүмкіндік бар. Бүгінде жедел жәрдемнің орнына алғашқы медициналық көмек көрсетуге дрондар тартыла бастады. Бұл жолы Швеция университетінің ғалымдары фильтрсіз, яғни адам күшінсін қажет етпейтін алғашқы көмек бере алатын жүйені сынақтан өткізіп жатыр. Бұл жолы DuDelf деп аталатын дрондар пилотсыз басқарылатын құрылғы арнайы датчик арқылы көмек сұрап, қоңырау шалған адамдарға лезде ұшып барады. Әзірге тексеру жүрегі ауру ұстап 103 қызметін шақырған адамдарға жіберіліп жатыр. Дронның ішінде шұғыл көмек беруге қажетті дәрі-дәрмек, екпе және өлшем құрылғыларының бәрі бар. Дефибриллятор жедел көлігімен салыстырғанда шақырту түскен жерге 4 есеге жылдамдықпен барады. Сондықтан қазір Швеция билігі дронды қолданысқа енгізу шешімін шығарып отыр. Нәтижесінде жүздеген адамның өмірі құтқарылады деседі. Жалпы ресми Стокгольм ғана емес, DuDelf дрондарын Сингапур мен Азияның бірқатар елдерде пайдаланып келеді. Бірақ бұл тұста дронды шақыртқан адамның дәрі-дәрмекті құрылғыларды пайдалана білуі тиіс. Әйтпесе көмекке зәру адам өліп кетуі мүмкін. Енді аптаның үздік видеосына кезек берсек. Here we go. We'll be right back.
Әзірге IT әлемен блог жүйедегі жаңалықтар еті осындай болды. Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын. Бағдарламамызды ABC TV KZ сайтынан көре аласыздар. Жүздескенше.